Сәлем, достар! Сіздер Макосиямен біргесіздер. Және, достар, біз бүгін 6 күн островта, короче, выживать етеміз. Яғни выживать етесің немесе өлесің, короче, типа сен тірі қал немесе өл, короче, осы ойында ойнайтын боламыз. В общем, осы жерде біз тірі қалуымыз керекпіз. Көптеген в общем, өзімізді аман сақтауымыз керекпіз ғой. Аман сақтаймыз, сол үшін өйстіп өйстіп тамақ іздейміз, короче, өліп қалмау үшін. Ол жақтардан бір заттар алуымыз керек біз, іздеп іздеп. Вот осындай, осындай. Мынау не? А, төбеге мінетін, достар, мына төбеге мінетін. Ар жақтарда полицейскийлар келе жатыр. Е, ар жақтарда полицейскийлар келе жатыр, достар. Мынаны қараңыздар. Мыналар міне алмайды ма? Міне алмайды мыналар. Йо, достар, мына жақтың бәрі су болып кетті ғой. Ана байғұстар өліп жатыр, достар, қараңыздар. Ема, мен дейтін жақсы жерге тығылыппын ғой онда. Аналар байғұстар тірі қалды ма? Тірі қалыпты, уф. А, мен қарным ашып жатыр че то, достар. Ана жерде бір жатқан сияқты бір нәрсе. Аналар менің артымнан келе жатыр, достар. Так, жеп алайықшы мынаны. Ей, так, мынаның төбесіне мініп алуым керекпін. Төбесіне мініп ал, мініп ал. Ох, міндім. Так, мынаны қалай жейді енді? Мынаны қалай жейді, достар? Не болды мына жақта, достар? Өліп қалдым ғой. Ей, мен біреу басым шауып тастады, прикиньте. Не болды, достар? Мен түсінбей қалдым. Йо, достар, не болды? Түсінбей қалдым ғой. Қазір қайта тірілемін, короче, қазір қайта тіріліп жатырық. Йо, мен түсінбей қалдым не болғанын, не үшін олай болды вообще. Так, біз мына жақтардан заттар аламыз, ала алмайды екенбіз, иә. Так, онда мынаны алайық хотя бы. Так, мынаны алынбайды, иә. Мен че то қарным ашып тұр, не знаю не үшін, білмеймін не үшін қарным ашып тұрған, әйтеуір қарным ашып тұр екен. Так, мынандайларды алып алайық, тамақтарды алып алайық, мынандай жерде жатқан. Ар жақтарда полицейскийлар келмей тұрғанда, достар. Так, мыналарды қалай? О, мына жақтарда таяқтар жатыр. Қазір ар жақтарда мінетін боламыз әлі. Так, мына жақтардан, о, пистолеттер жатыр, достар. Так, пистолет бізге керек болады. Ей, мынау келе жатыр, достар. Өлі, достар, мен өлем қазір, өлем, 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 достар, мен қазір өлем. Так, мыналар қуып жетіп алмаса екен мені. Йо, достар, мыналар келе жатыр маған. Так, айбай, достар, мыналарды атамыз қазір. Так, мыналарды ату керек. Так, аттық. Бері келіңдер, мәндір, мәндір, мәндір сендерге. Мә, ей, достар, не басылып кетті? Ей, менде оқ бітіпті, оқ бітіпті менде. Достар, оқ бітіпті менде. Оқ бітіпті. Ей, мыналар келе жатыр, мыналар келе жатыр, мыналар келе жатыр. Мыналар келе жатыр, достар, ойбай. Так, мен тамақ жеуім керекпін. Тамақ жеу керек маған. Так, так, так. Маған мынандай іштім. Так, енді мынаны жеу керек маған. А, неге тамақ желінбейді, достар? Тамақ желінбей жатыр, достар. Прикиньте, тамақ желінбей жатыр. Ох, ё, ана өлтіріп жібердім, миын шақ жібересің ғой. Мынада оқ бітіпті ғой. Ё, қазір, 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 қазір. Тоқтаңдар, мына жақта оқ бітіпті. Е, кетіңдер. Так, не істеймін, не істеймін, достар, не істеймін? Так, ал, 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 мынаны ал. Так, мынаны дроп керек. Е, аналар келе жатыр. Ей, мыналар екеу, достар, мыналар екеу. Өлә, аналар келе жатыр, достар. Так, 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 маған не істеу керек? Қашу керек, маған қашу керек. Мыналар келе жатыр әйтпесе. Ой, кет. Йо, мыналар қуады, ей, достар. Так, мынаның ішіне тығыламыз, тиісе алмайды болды, иә. Мыналар келе жатыр. Ей, кетіңдер. Йо, достар, мыналар оңбағандар маған келе жатыр ғой. Мыналардан қашуымыз керек біз. Кетіңдерші бар, жынды ма? Мыналар атылмайды еще. А, міне, атылып жатыр. Так, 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 су келе жатыр, су келе жатыр, су келе жатыр, су келе жатыр. Құрыңдаршы бар, ей. Е, су келе жатыр, кетіңдерші. Йо, достар, мен өліп жатырмын, өліп жатырмын. А, өліп қалдым, достар. Короче, мына ойынды ойнау қиын екен. Давайте, сіздер маған друзья тастаңыздар, комментарий жазып, и мен сіздермен міндетті түрде ойнайтын боламын. Давайте, достар, комментарий жазып, лайк басып, подписка жасап кетіңіздер, достар.